Осы шығыс өңірдің орталығы Өскеменде экологиялық жағдайды бақылап, онлайн мониторинг жасауға арналған құрылғылар жөндеуге өткізіледі. Соған сай олардың жұмысы бір айға уақытша тоқтатылады. Ал орталықтағы 20-ға жуық маман бұл аралықта басқа жұмыстармен айналысады. Ауа құрамын зерттейтін мұндай электронды құрылғылар Өскеменде ғана бар. Олар осыдан 6 жыл бұрын орнатылған. Құрылғылар Мәскеуде жөнделеді. Біз ауа құрамын зерттейтін құрылғылардың жұмысын қаңтардың 15-не қарай тоқтатамыз. Шамамен 3 апта жөндеуде болады. Бұл жүйе арқылы әр 20 минут сайын қаланың ауасын бақылап, қандай жағдайда екеніне нақты көз жеткізіп, мониторинг жасап отырамыз.